Assalamu alaikum ardaqt körermen. Biz Tatqıraydağı eski meşitin birovini kelip otırmız. Halk bunu ağaç meşit dep atap ketken. Sol ağaçtan salsa da bir ajabı bul meşitin turganına mine 160-170 yılday bolgan eken. Eşkanday puşpağa kıysaymagan, eşkanday bülünbögön Allah'ın kalawımen bul meşit tur. Jäne turganda sol salgından bastap önemli jumıs tek bir jatkan meşit, halka kizmet etip bir jatkan meşit. Sonuçta osu ora kaset torz ayında adi ak basın burup, osu meşitin tarihi, Semeyin tarihi men tikelei baylanıstı. Osu meşitin imamı Dәулет Жумаханұлына келіп сұхбат жасамақпыз. Дәулет мырза, сіз енді осында имам болып жүрсіз, жамағаттарыңыз осы маңайда бар шығар, Тақырайда мұсылмандар көп дегендей. Алдымен осы мешіттің тарихына тоқталсақ. Өзі бір көпті көрген мешіт қой бұл. Бисмиллахиррахманиррахим. Ең алдымен бүкіл қалалық мұсылмандарды осы қасиетті Рамазан айын кірумен құттықтаймын. Алла субхана тағала ұстаған оразаларымызды, істеген құлшылық ибадаттарымызды тілеген тілектерімізді қабыл етсін деп тілейміз. Хамд пен шүкірлер сансыз жаратушы иемізге болсын, және көп салаваттар, мақтау сөздер он сүйікті құлы пайғамбарымызға, Мұхаммед Мұстафаға, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, мақтаулар көп болсын деп тілейміз. Енді бұл Семей қаласы тарихына кірген, тарихы мол, ежелгі заманнан. Енді қазір ғалымдар айтқандай сияқты 1718 жылмен шектелуге болмайды. Сондықтан бұл қаламыздың тарихы одан бұрын болған екен. Бірақ та біз қазір айтып отырған мына осы патшаның уақытының заманынан осы мешітке тоқтасақ, тарихы 1867 жылдан басталған. Ол жайында мына кеңес заманында шыққан бір энциклопедия кітаптарында сондай бір деректер қалып отыр. Сол деректерге сүйеніп біз осы мешітіміздің тарихын 1867 жылдан бастап санап отырмыз. Аллаға шүкір, бұл мешіттің осылай сақтап қалғанына бұл Алланың құдіреті деп ойлаймыз. Өйткені 17 жылдан кейін біреуінің айтуы бойынша мына Семейде 12 мешіт болды. Бірі деректердің айтуы бойынша 17 мешіт болды дейді. Бірақ жалпы қарасақ, мына сол заманнан, мына кеңес заманнан кейін, мына бертін осы 89-90-91 жылға дейін осы мешіттеріміз ғана 4 мешіт, көне мешіттерін сақтап қалған. Алла соның қатарында осы мешітіміз. Бұл мешіт салынғаны кейін деректер шығып отыр. 11 жылда бір атақты бір көпес бар. Сол Мұзафаров деген кісі осы мешітті салған дейді. Бірақ негізі бұл әр мешіттердің, үлкен мешіт болсын ба, кіші мешіт болсын, тарихи мешіттердің мысалы тарихы бірінші фундаментті тасы салынған басталып сол уақытын алады. Енді бұл мешіттің тарихы 1867 деп айтып отырмыз ғой. Одан соң өкініш қорай бір ме екі рет пе осында өрт шыққан. Енді көрдіңіз ғой, әлге шейін осы ағаштан жасалған мешіт сол өрттен қалуы да мүмкін. Білесіз, ол кезде керосинмен пайдаланған, электричество жоқ болған дегендей сияқты. Бірақ сол Мұзафаров үлкен бір былай айтқандай ремонт жұмыстарын жасап, ол біздің архивпен сондай бір қалып отырды деректер. 1911 жылда сондай жұмыстарды жасап, қайтадан бұл мешітті қосқан ба, үлкейткен ба, сыртын жамаған ба бір нәрсе сондай істеп, әйтеуір кейбірі өзіміздің мына Семейдің архивтің тарихшылары сөйтіп айтады, 1911 деп айтады. Бірақ негізі тарихымыз 1867 жылда басталған. Әрине, әрине.
Сондан бул мешиттин негизи казыргы аты кожаттар боюнча да солай тиркелген агаш мешит деп аталат. Себеби агаштан салынган сон деп солай тарыхында калып отур. Жалгыз агаш мешит кой казыр калада. Жок, жалгыз Тыныбай мешит бар, э? Тыныбай мешит типте үлкөн, э? Жасы 1836 жылда салынганы. Сондай бир эректер бар. Тыныбай Кавкенов атамыз салып кеткени бар. Бул жерде Татарский слобода деп аталатын патша вакытында биз аны кейин кенет заманда Татарский край деп атап койганбыз. Бирок Алланын әмири, Аллага шүкүр, бул мешит сол вакыттан баштап бир күндө жабылмаган. Сүрөт турган. Мисалы мына көрүшү мешиттерimiz бар. Мына казыр Мусиндердин тас мешити, ал менен катар мына Космонаралы мешити, Космонаралын өз демешлери салган адамдардын бешөө мө акчасын босатып, сонун ичинде бир казак бар го, элем. Көрүптүсү. Мына жерде негизи кенес кезинде одур жалып калды го, бул он мешити. Кенес заманда жалып калды. Мисалы Космонаралы мешити әүлі пекарне болған. Сосын нандары күйіп, оны пекарнеден алып тастап, әскери бөлмеші деп жасап қойған сол жақта казарма болды. Солдаттар сол жақта демалып жатқан екен. Көріп тұрсыз, сондай бір нәрсе. Тас мешіті бертін культура деген қой, мәдениеттің бөлмешісіне қараған соң, оның ішінде концертный зал болып құрған екен. Сахнасы болған. Бұл жерде Құдайға шүкір 70-60 жылдарда мына жерде қақпасында мешіт номер 1 деп орысша жазылып тұрған екен. Яғни жұмыс істеп тұрды. Білмеймін қалай айтсақ та, подпольный, не подпольный ма, әйтеуір істеп тұрды, Құдайға шүкір. Ал енді 43 жылдың ішінде мына Сталин бұйрығымен Орта Азия және Қазақстан мүфтияты құрылған соң заңды түрде істей бастады деп айтуға тура келеді. Содан соң ғана мына Тыныбай мешіті де жабылған. Тыныбай мешіті өзі 54 жылда қайтадан ашылды екен. Сол жақта атақты Ахмет Сафа деген имам қызмет еткен. Бұл мешітте сол 48 жылдан бастап Хакім Хазрет Омаров деген кісі қызмет еткен. 74-ші жылға дейін. Өзімізді оқысын көрдік біз. 74-ші жылға шейін осында қызмет етті үздіксіз. Және ол кісі сондай бір атақты адам болды, білімді адам болды. Ол кісі Орта Азияның мүфтияттың мүшесі болған екен. Білімді адам болған екен. Бұл облыстың ревкомиссияның бастығы болған екен. Ревизионный комиссияның бүкіл мешіттерді бақылауды жүргізген адам, былай айтқанда. Сосын мына аттестационный комиссияның мүшесі болды. Орта Азия мүфтиятын ана Бухарада емтиханда ана Бухара медресесін бітірген түлектердің. Мешітті сол кісі ұстап тұрды ғой. Иә, сол кісі ұстап тұр. Тарихы деген керемет бұл мешіттің. Сыртынан былай жөнді көрілмесе де қалтар ұстап тұрған жері. Иә. Сол Алла тағаланың сақтап қалғаны, бұл жолдардан алыс, үйлердің арасында қалып қойған бір мешіт. Сондан бір сондай бір жақсы жерде тұр. Иә, киелі жерде тұр деп соған ғана қуанып отырмыз. Әйтпесе ол мешіт сақтала ма, сақталмай ма? Қатар зираты дейміз, ол да жақын ғой, ең жақын зиратқа да жақын тұр. Иә, мынау ескі зиратқа да жақын болғандықтан мына жерге бұрын арбамен алып келіп, жаназасын шығарып, сол қолға салып, иыққа салып, анау зиратқа шейін жаяу апаратын. Бұл тарих расында да керемет екен. Мен енді осы естелік ретінде айта кетейін, Дәулет. 1866-68 жылдары Семейдің мектеп интернаты болды, мектебі қазақша. Сонда оқыдық та, мектеп интернатта оқығанда, жаңа қазіреттің маңайында, біз айтып отырмын, қазіреттің маңайында біздің менің бір апам мен жезем тұрды, кәрі адамдар. Сонда сол демалыс күні интернатына келіп, шай ішіп, кішкене отырып, осырамен қайтадымыз енді жаяулап былай. Сонда осы ағаш мешітке кіруге қорғанасың ол кезде, мешіттен қорқып. Одан кейін бір жол қалайды кірейікші деп кіргенде, тағы қасында бір бала бар еді. Сонда таңғалғаным, малайлар кіріңдер, малайлар кіріңдер деп бір жақсы ата қарсы алды, кіргізіп жіберді. Қараса ылғи
көп татарыңдыз ақсақалдар отыр. Бір-бір кітап алып шұқшиып отыр екен. Есімде мен қалған. Одан кейін екінші бұлай жоғары қарап едім. Айтар есімде сөрелерді кітаптар тұрды көп. Ой, мынау кітапхана сияқты ғой. Мешіт деген сондай болды екен ғой деп алғаш мешітке кірген сол мәңгі бақ қалды. Кейіннен естіп жатырмын. Осы алғаш мешітте үлкен кітапхана қор болған екен. Әлің күн сақталған екен деп. Осы кітаптар жайлы біраз әңгіме біліп берсеңіз. Ол кітаптар бар. Құдайға шүкір, сақталып жатыр. Енді бір демеуші апайымыздың арқасында қазір жаңа сақтанатын бір жер жасап қоямыз. Ол бұл полкалар шынымен сыртта қолпен қапталатын, бірақ ол жамағаттың көзіне түссін деп, жамағат білсін, көрсін, осы мешіттің де, осы кітапхананың да тарихы өте терең екен ғой деп сияқты, көздері жетсін деп деген сияқты. Сондықтан сол кітаптар бар, сақталып тұр. Ол, білесіз бе, көбінесе Құран-ы Кәрімдер, ескі басылым кітаптар. Оны шыққан ба? Қазаннан? Иә, көбінесе Қазандікі. Упанікі де бар. Упа қаласынан шыққандар. Өйткені бұрынғы заманда білесіздер, үлкендері Құран оқитын, білетін, бірақ кеңес заманда баладарымыз ол кезде діни пропаганда жүргізуге рұқсат жоқ болғандықтан баладарына өсиеттерін тапсырып кететін. Біз қайтыс болғаннан кейін осы кітаптарды мешітке тапсырып кетсеңіздер. Солай жиналады. Иә, сосын әр мешіттің жанында бұрын медресе болатын. Медреселерде сабақ беретін. Діни сабақтарда да мысалы және басқа пәндерінен сабақ беретін. Оны арифметикада бар. Жағрафияда да бар. Сондай сияқты кітаптарды осы кітапханамызда бар, Құдайға шүкір. Оған көбі қызығады. Мысалы айтады, Абай музейіне берсеңіздер. Абай музейіне ол кәдімгідей неде жатып отырады. Қорда жатып қалады. Запасниктарда дей ма, сондай бір нәрселер. Басқа бір музейге бере алмаймыз. Өйткені бұл өткен адамдардың өсиет бойынша осы мешітке тапсырсын деп айтылғансын, сол аманатты, аманатқа қиянат жаса алмаймыз. Сол себептен осы мешітімізде сол кітаптар бар. Алла бұйырса, қазір көрсетеміз. Танысып шығасыздар. Бұларды сөзіңіз аузыңызда, Абай атамыз осы мешітке көп келген анық енді. Осы маңайда ол пәтерде тұрған, одан кейін мына Әнер Молдабаевтың үйді алыс емес. Осында келіп кетіп, және ол кісінің менің естеліктерін байқағаным, мұнда келгенде жаңа Құран кітаптар өз алдына. Бұдан бөлек таза ғылыми кітаптар болған мұнда. Маржанидің аудармасы, мына Фарабиді аудармасы, Маржанидің аудармасы көп, Ғазали барлық шығыс ойшылдарын аударып Қазан баспасына шығарғанда сол алдымен осы Семейге келіп отырған себебі байланыс тығыз болған ғой. Мына Семей татарлары мен Қазан татарлары туыстас, саудамен де байланысып жатыр. Сонда кітап қоры кеп, Абай атам сол 1893-93-тен кейін осыған құныққан. Бұрын орыс кітапханасын көп оқыған ол шықпай. Одан кейін енді оны бет бұрысты ауыстырып, осы мешіттің ішінде кітаптарды қаузауға кіріседі. Көрдіңіз ба? Үлкен білім алып шығады. Мына жаңағы толық адам деген, мынау әлгі үсею деген ілімдері қайдан шықты? Осы мешіттің ішінде кітапханаларды оқыған деп өзім бір мақала жазған зерттеп. Сол жаңа айтқаннан кейін есімізге түсіп отырғаны, сол жаңа кітаптардан талдап, соны ғылыми айналымға кіргізуге қандай әрекеттер жасалып жатыр ма? Жасалып жатыр. Сол жаңағы сөзге қайтып оралсақ, көп айтады, музейге тапсырсаңыз қалай, Абай музейі бар, мына татар центрі бар. Мысалы, содарға жоқ деймін, ол мұрағат мешітте қалу керек, ол бір. Сол себептен мына Назарбаев деген университеттен 2018 жылдан бастап. Астанадағы ма? Семейдегі ма? Астанадағы. Назарбаев университеті. Соны шетелден келген мамандар. Мына британский библиотека деген бар мекеме. Англияда, ағылшын елдерінде сол жаққа біз реестр жасап, жіберсек қалай дейді. Сол қазір мына зерттеу жүргізіп жатыр. Әр бетін ашып, фотоға түсіріп, соның описаниесін, яғни не бар, не жоқ мұнда жазылғаны, қандай әріппен жазылғаны, мысалы стадия әуелмен жазылған ба, жоқ Қазан баспасымен жазылған мекен деген сияқты, сондай бір отчет толтырып, қазір ақырындап жіберіп отыр. Алла бұйырса, сол британдық музейін
компьютердің ішіндегі реестрге кіреді ол. Бірақ бұл мешітімізден шықпайды ол кітаптар. Енді осы біздің Семейде жергілікті ғалымдарды кірсе жақсы болар еді біраз. Жергілікті ғалымдар көріпті, ол туралы әлде білмейме. Сіп атпайды ғой көп. Әлі түсінбейме. Мынау негізі сол Назарбаев университеті келіп отырғандар араб тілін танитын адамдар. Ескіше. Иә, ескіше оқылатын адамдар. Онымен қатар мына библиотека, Британ библиотекасында сол жағынан олар көріпті. Біздің реестрге кірсін деп отыр. Енді тілім тигізгім келіп тұрған жоқ, бірақ біздің мемлекетімізде өзіміздің академия деген бар сияқты. Сосын бір тарихи мекемелері бар ғой енді. Ұлттық тарих музейлері бар. Содарда сондай бір реестр қалса деген ғой, артық болмас шығар деп ойлаймыз. Енді мына Семей қаламыз көне қала, әлгі бұрынғы рухани, тарихи, мәдени орталық деген мәртебесін қайталып жатыр ғой енді. Облыс орталығы солай болады. Аллаға шүкір, иә. Соған мына өте үлкен бір тірек болар еді осы кітапханадағы, осы мешіттен табылған кітаптарды соны зерттеп алып шықсақ, бұл кезінде Абай оққан, Шәкәрім оққан, Мұхтар оққан кітаптар деп толып тұрды айта аламыз. Және бізге жетіспей жатқан қазіргі сол шығыстың руханияты ғой негізінде. Әрине. Жан дүниені білгіміз келеді. Сондықтан осы мақсатта сіздерге бір табыс сәттілік болса деп тілеймін енді. Әмин. Рахмет. Соған сіз мұрындық болып жүрсеңіз, Дәулет имам, сізге мың да бір алғыс айтар едік. Енді жалпы мен мына қарап отырмын, мына ана кіреберісте бір үлкен пеш тұрды, мына бергі төргі бөлмеде мына пеш тұр екен. Осы пештерді кезінде қалай салып, қалай тұрғаны білесіз, қалай жаққан дегендей. Бұл пештеріміз енді мен 2017-де имам болып мына жерге тағайындалған соң жамағаттың сөзі мынан бұзсақ қайтеміз, халық сыймай жатыр кәдімгідей. Жоқ, мен енді аталарымызды бұзбаған нәрсені мен қалай бұзамын? Дұрыс. Ол мына өткен ғасырдың ескерткіші, және сол технологиямен салған. Иә, мен қарап отырмын, төрт бұрыштар кубический дейді ғой. Бұл пеш, контрамарка пеші, бірақ біздің ана кеңес замандағы үйренген контрамарка дөңгелек домалақ сияқты емес. Бірақ ол өзі... Айналма екен ғой, айналма пеш қой бұл да. Иә, айналма пеші. Неше құдық бар ішінде, белгісі ба? Бес құдықтай көріп тұрмыз әзірше. Ішінде де тағы да бір құпиялар бар шығар енді. Бар, бар, бар. Өйткені бұл пешті толықтай бір тәулік жағу керек. Қызу үшін. Иә. Бір тәулік жағып болған соң бұл пеш қызады, сосын 3,5-4 тәуліктей жылуын беріп отырады. Міне қандай расчет жатыр. Иә. Соны байқап отырмын, керемет бір өнер туындысы ол. Мәселе былай ғой, аға. Бұл осындай пештер бүкіл мешіттерде болған. Бізде ғана сақталып қалған. Вот, сақтау керек, сақтау керек. Мынаны просто таңғаласың. Бұл инженерлік бір не ғой. Ал енді бұл тек ағашаға ма, көмірді де шақты? Ол негізі аузы көріп тұрсыз ба, үлкен пештің аузы. Ол негізі иә, ағашқа арналған. Негізі ағашқа. Бірақ көмірді қабылдай береді. Біз ажағамыз анда-санда. Былай айтқанда. Қатты аяздарда. Бәрекелді, мына сіздер көзді қарашығындай сақтап отырған деген өте жақсы. Сыртқы бейнесінде де біз түсіреміз. Сыртқы бейнесінде сол қалып тұр екен, мынау ішіндегі пеш сақталып тұр екен. Сіздер мынау ескі мұра деп қарап, өте жақсы күтімде отырғанына мен қуанып отырмын. Осындай семей-семей қып тұрған осындай ескі дүниелер. Менің мақсатым осы мешітті солай сақтап қалу. Мен бала кезімнен жүрдім осы мешітте. Білемін, қазір көріп тұрса, көне мешіт болсын ба, жаңа мешіттер болсын ба, оны әшекелеп жазулармен бірдеме қылып қояды енді. Әшекелеп, былай айтқанда, көркейтіп қояды. Бірақ бұл мешіт солай салынған, сол хакім қазіреттің заманында қалай болды, осылай болып келе жатар, Құдайға шүкір. Сондықтан бұл біріншіден оны еш нәрсені өзгертпеймін. Екіншіден, мешіттерді әшекеулеуге
былай айтқанда көркейтуге бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқандай қиямет жақында ғана мешіттер көркейеді деген ғой деп сияқты. Вот это дұрыс. Сол мынау бұрынғы заманда тарих ағыммен кетпеген жақсы. Бұл мешітте екі деректі фильм түсірген. Көрген шығарсыздар, Абай деген каналы бар. Абай деген телеканал келіп, Әділ деген жігіт, режиссер, осында Мәшһүр Жүсіп туралы фильм түсірген. Семейде. Сонымен қатар осы мешітіміздің сол деректі фильмге кіргені бар. Соған тура мақтану керек. Енді мына ішкі құрылысына кірген бетте мынау бірінші қабат емес, енді үлкен зал, бұл енді ер адамдар, мұсылмандар жамағат, иә? Екінші қабаты да негізі қазіргі заманда әйелдерге арналған. Өйткені апаларымыз бар, қарындастарымыз бар, намазға күтетін. Содарға ана еркектердің көздерін жасыру үшін біз екінші қабатқа оларды кіргізіп отырмыз. Бұрын деректер жоқ, енді әйелдер келді ме, келген жоқ па? Бірақ білесіздер, біздің ұлы дала елімізде әйел мұсылман болды, әйелдер мұсылман болды, бірақ еркін мұсылман әйелдер болды. Яғни мынау араб еліндегі сияқты, немесе осман еліндегі сияқты әйелдер сияқты қамалы болып отырған жоқ, еркіндікпен жүретін. Иә, сондай бір бұл қазақтың бір былай айтқанда тарихында солай сақтап қалғаны, өйткені қазағымыз жеті атасын қатты білген, құрметтеген. Сол себептен мына бір жағынан туыс әйел болсын, күнбе әйел болсын ба, сол бетіне қарауға ұялмайтын, себебі білетін. Бұл негізі туыс болғанымен бізге семья құруға, некелесуге тыйым салынған. Қазақтың қорғаушы несі ғой, күші болды. Ал енді мына жамағат, қазіргі жамағат жастар ма, үлкендер ма, көп пе, қалай, жеткілікті ме жамағатыңыз? Үлкендер де бар, бірақ ол кісілер өте сирек. Бұрынғы заманда мен осында келгенде көбінесе ақсақалдар ғана болатын. Қазір 50 жылда ел жанарады дегендей сияқты. Қазір заманның өзі бір талабы ма, сондай бір тарихының желдің соққысы ма, сондай ма. Қазір жастар көбейді, жастар келіп отырады мешітке, сол жаңағы айтқандай сияқты бір екі сап қана үлкендер адамға ғана. Енді солай ғой, заманның бір ерекшелігі. Ал енді көбіне өзіміздің қарагөз қазақтар шығар мұнда. Көбі, иә, қарагөз қазағымыз. Мына дастарханыңыз жайылып тұрса, кешке қарай ауыз ашар? Кешке, иә, біз ауыз ашар беріп отырмыз жамағатқа. Енді рет келгенде беріп отырамыз. Сауапқа жасын. Енді Дәулет имам, сізге көп алғыс айтамыз. Енді біраз әңгіме айттыңыз. Қазіргі ораза айында енді семей халқының көбі ораза ұстап жүр, білеміз. Содарға қандай бір екі ауыз тілек айтасыз? Жақсы тілек. Құрметті достар, Алла тағала баршаңызға рахметін төксін бұл қасиетті Рамазан айында. Ораза ұстап жүрген адамдарға оразаларыңыз қабыл болсын. Ораза ұстай алмаған адамдарға келесі жылда ауыз бекітуге Алла тағала нәсіп етсін деп тілейміз. Ең бастысы, бастарыңызға амандық беріп, Алла субхана тағала елімізге тыныштық беріп, сыртқы ішкі жаудардан сақтасын деп тілейміз. Оразаларыңыз қабыл болсын. Бұл қасиетті Рамазан айы біздің ата бабаларымыз әрқашан күтіп отыратын, келесі Рамазанға шейін аман жүрейік деп әрқашан бата беретін. Сол Рамазан айымыз толық құлшылық ибадатқа, сабырлыққа, шүкіршілікке толсын деп тілейміз. Бұл Құран түскен айы, бұл шүкіршілік айы, бұл сабырлық айы. Бұл кешірімділік айы. Сонымен қатар сол себептен бір-бірімізді кешіруге асығайық. Өйткені заманымыз солай болып тұр. Туыстық та қарым қатынасы суып бара жатыр, достық та қарым қатынасы суып бара жатыр. Бұрынғы сияқты ана бірге мектепте оқыдық қой дегендей сияқты ұмыта кетеміз. Көшеде кездескенде тез-тез амандасып кетіп шығамыз. Сол ең бірінші Аллаға шүкір етіңіздер бұл сабырлық айында. Осындай жасқа келіп, осындай пәлен уақытта
ауыз бектігі Алла Тағала жағдай беріп отыр екен ғой. Бұл сабырлық айы, сабырлы болайық, кім не айтса да мен оразамын ғой деп, сауабымды жоғалтпаймын ғой деп сияқты жүруге баршамызға Алла Тағала нәсіп етсін. Бұл жаңағы айтқандай ағамызды кешім айы, бір-бірімізді кешіп жүрейік. Өткен адамдар өте көп. Сол келесі Рамазанда бармыз ба, жоқпыз ба, бір Алла біледі. Сондықтан бір-бірімізге кешімді болайық. Шүкір етейік әрқашанда. Осындай туысым бар, осындай досым бар, осындай елім бар, осындай жерім бар деп сияқты Аллаға шүкір етейік. Сонда елімізде тыныштық болады деп ойлаймын. Сіздің аузыңыздан көп жақсы сөз айтылды. Алла қабыл етсін. Әмин. Жаңағы әсіресе мына кешірімді болайық, жақсылық жасаумен жарысайық деген енді біз қазаққа жетіспей тұрған сол. Бізге бірлік керек, жүрегімізді кеңдік керек, пейіл керек, солай емес пе? Алла Тағала қалғанның бәрін беріп тұр. Аман сау болайық, рахмет сізге. Сізге көп-көп рахмет. Алла баршаңызға разы болсын. Алла амандығын берсін. Амин.